Замановый кинобизнес қарқынды түрде өзгеріп жатқаны барлығымызға аян. Прокатшылар мен студиялар цифрлық дәуірдегі өмірге бейімделуге, және замановый көрермендерге контентті жеткізу мен ақшаға айналдырудың замановый әдістеріне үйренуге бар күшін салып жатыр. Эфирде кинобизнес бағдарламасы. Алдағы 25 минутта кино әлемінің өткен аптадағы негізгі оқиғаларын талқылап, осы аптада қандай жаңа туындыларды онлайн түрде тамашалай алатындарыңыз туралы айтамыз. Сөйлем алаңында Алмас Тоғай бүгінгі бағдарламада. Режиссер Энгар Абдыраштың «Умай қысқа метрлі» фильмі Словакиядағы кинофестивальде жүлдеге ие болды. Universal Studios мен ақыштың ең ірі кинотеатрлар желісі кинотеатрлық терезені рекордтық 17 күнге дейін қысқартуға уағдаласты. Қазақстанның кинотеатрлары қауымдастығының басшысы Мунира Ягудина осындай жаңалықтардың біздің елде болу ықтималдығы туралы айтып өтті. Режиссер Әділхан Ержановтың «Желтая кошка» фильмі 77-ші Венеция кинофестивалінің конкурстық бағдарламасына ілікті. Кинобизнес бағдарламасы фильмнің басты кейіпкері Азамат Нұғмановпен эксклюзивті сұхбат құрды. Спасибо за поздравления. Да, я тоже в свою очередь хочу поздравить всех, всю команду Әділхана, продюсеров, кто поверил, всех кинематографистов Казахстана, потому что я считаю, что это большая, огромная победа для всего казахстанского кинематографа. Қазақстандық режиссерлер шетелдік кинофестивальдерді бағындыру талпыныстарын сәтті жалғастырып келеді. Режиссер Энгар Абдыраштың «Умай қысқа метрлі» фильмі Словакиядағы Кошице халықаралық кинофестивалінде үздік режиссерлік дебют жүлдесіне ие болды. Бұл кинофестивальдің мақсаты әлемнің түкір-түкіріндегі талантты режиссерлерді қолдау. Қазылар алқасының құрамында Словакияның жас кинематографистері бар. Қысқа метрдің сюжеті құрметке тойынған актрисаның өмірін түп тамырымен өзгертіп жіберетін балалар үйінде тұратын ол туралы баяндайды. Естеріңізге сала кетейік, бұдан бұрын «Омай қысқа метрлі» фильмі таспасы Ұлыбританиядағы халықаралық кинофестивальде үздік фильм және үздік сценарий номинацияларында екі марапатқа ие болды. Картина сонымен қатар Үндістандағы Дада Сахеб Фалке кинофестивалінде ең үздік деп танылды. Картина продюсерлері Фархат Әбдірайымов пен Гүлшат Смағұлова болды. Басты рөлдерді актриса Гүлнар Селбаева мен жас актер Алмас Ақылбай сомдады. Қысқа метрлі картинаның түсірілімі 2018 жылдың қазан айында балалар үйінің бірінде өтті. Universal студиясы кинотеатрлардағы 3 апталық прокаттан кейін өз фильмдерін цифрлық прокатқа шығарудың жолын тапты. Ол үшін киностудия ақыштың ең ірі кинотеатрлар желісімен келісім жасады. Шартқа сәйкес Universal кинотеатрларда шыққаннан кейін 17 күн өткен соң өз фильмдерін онлайн режимінде сата алады. Алайда мұндай көрсетілімге мүмкіндік алу үшін көрермендер 20 доллар, өз валютамызға шаққанда 8,5 мың теңге төлеуге тура келеді. Ал қазіргі фильмдердің офлайн және онлайн премьерасы арасындағы стандартты кезең 3 ай немесе 90 күн өткен соң студия бағаны 3-6 долларға, ұлттық валютамызға шаққанда 2500 теңгеге дейін түсіре алады. Келісімге Мейджордың жеңілдіктері арқасында қол жеткізілді. Universal кинотеатрлар желісіне ерте цифрлық прокаттан белгілі бір төлем мөлшерін жасауға келісімін берді. Осылайша кинотеатрлар көрермендер санын жоғалтса да, табатын пайдасынан ұтылмайды. Сонымен қатар студия ақыштан тыс елдерде де осындай мәмілелер жасауды жоспарлап отыр. Бұл бүкіл әлемдік кинобизнес ережелеріне әсер етпей қоймайды, және басқа студияларда осындай келісімдерді жасауға мүдделі болады. Мысалы, көрші Ресейдегі кинотеатрлар елдерінің қауымдастығы фильмнің цифрлық шығарылымы алдындағы дәстүрлі 90 күндік терезенің қысқаруына қарсы пікірін білдіріп те үлгерді. Кинокөрсетілім өкілдерінің айтуынша, кинотеатрлық прокатқа ұсынылатын фильмдер, мұндай фильмдердің өндірушісі, тапсырыс берушісі, продюсері немесе құқық иеленушісі кім болғанына қарамастан, басқа платформаларға шыққанға дейін кемінде 90 күн бұрын эксклюзивті түрде кинотеатрлық прокатқа шығуы тиіс.
Біз Қазақстан кинотеатрлар елерінің қауымдастығы өкілдерінің де пікірлерін білдік. Олар мұндай жаңалыққа қалай қарайды екен? Заключение таких сделок, я считаю, это в первую очередь какое-то, знаете, недальновидное, неуважение к коллегам по бизнесу. Мұндай мәмілелерді жасау, менің ойымша, бизнес әріптестерге деген құрметсіздік. Олар бүгінгі таңда және дәл қазір киноиндустриясындағы мәселелерді шешуге көмектесетін келісім жасасты. Қанша дегенмен киноның, оның ішінде кинотеатрлардың 100 жылдан астам тарихы бар емес пе? Әрине, біз өзара тиімді ынтымақтастықта жұмыс істеп жүргенімізді естен шығармауымыз тиіс. Біз бұл мәселемен өте байыпты жұмыс істеуге ниеттіміз. Әрине, біз қазақстандық кинематографистердің қалай әрекет ететінін, фильмдеріміздің стримингтік платформаларда қалай шығатынын қадағалайтын боламыз. Еліміздегі кинотеатрларда сақтауға бағытталған, осы жағдайды дұрыс шешуге арналған ниетіміз, ұмтылысымыз бен табандылығымыз кем болмайды деп ойлаймын. И желание, и стремление, и упорство для того, чтобы решить эту ситуацию правильно, чтобы сохранить кинотеатр в нашей стране. Назарларыңызға Балақай мен бір қазандар арасындағы достық туралы «Мой друг мистер Персиваль» отбасылық фильмі, «Махинаторы» шотландиялық криминалды драмасы және «Охота» триллері сынды бір қатар цифрлық релиздерге шағын шолуды ұсынамыз. Дедушка, расскажи о своем детстве на пляже. Это был пляж 90-й мили. Он был спрятан от остального мира, но однажды мир сам нашел нас. Посмотри! Они еще крохотные, им не помочь. Я их спасу. Желіде «Мой друг мистер Персиваль» картинасының премьерасы өтті. Адам мен табиғаттың таңғажайып достығы туралы бұл әдемі фильмді өз отанында австралиялық режиссер Шон Си түсірді. Фильмге жазушы Колин Тиленнің әлемдік бестселлері негіз болған. Бір қызығы, фильмнің түсірілімне арнай өсірілген және осы фильмге түсіру үшін дайындалған 5 бір қазан қатыстырылған. Бір қазандар ақылды құстар және мықты тұлғалық қасиеттері де бар деуге болады. Картинаның сценаристері үнемі олардың импровизациясына бейімделіп, осылайша фильм компьютерлік графикаға сүйенбей түсіріліп шыққан. We did a bit of pre-production with them and warmed up. Біз олармен алдын ала жұмыс жасадық. Мен оларды құшақтап, жылытып жүрдім. Бұл бір керемет болды. Сіз білесіз бе, олар өте әдемі, бірақ қимыл қозғалыстары ебедейсіз құстар. Бастапқыда оларға үйрену оңай болмады. Келе-келе достасып кеттік. Бас кейіпкерді осы шығармашылық жұмысынан кейін Австралияның Аделаида қаласындағы хайуанаттар бағында мекенін тапқан Солти атты бір қазан ойнады. Бұл хайуанаттар бағында туындының алғашқы экранизациясында 1976 жылы классикалық «Мальчик и океан» фильмінде ойнаған бір қазан 33 жыл бойы өмір сүрген. Они не съедят целую рыбу, слишком маленькие. У меня идея! Ты уверен, что это хорошая идея? Получилось! Откормишь их, и они станут большими и сильными. Он добрый мальчик. Вам повезло. Фильмнің авторлары сценарийге сәйкес түсірілімдердің жылдың ең суық және ылғалды бөлігінде болғанын қалағандықтан, актерлік құрам үшін түсірілім барысы оңайға соға қойған жоқ. Түсірілім үшін орын таңдау кезінде де бір қазандардың ұя салатын орындарына жақын орналасқан жерді таңдау талабы ескерілу қажет болыпты. Фильм сюжеті табысты кәсіпкер бір отбасының бақытты әкесі Майкл Кинглидің айналасында өрбейді. Ол өзінің немересіне жақындары Штормик деп атайтын ол мен мистер Персиваль атты жетім бір қазан арасындағы оның бүкіл өміріне әсерін тигізген таңғажайып достық оқиғасын баяндайды. «Мой друг мистер Персиваль» драмасы жануарлар әлемінің сүйкімді өкілдері мен табиғат арасындағы қарым-қатынаста нәзік тепе-теңдіктің бар екенін жадымызға салады. Расцвет музыки. Хотелось поднять денег, и я решил стать концертным директором. А если ты связан с музыкой, то свидание назначалось так. Я тут организовал дискотеку и хотел бы тебя пригласить. Окей.
Осы аптаның тағы бір жаңалығы – «Махинаторлар» британдық музыкалық драмасы. Бұл сценарист Дэйв Маклиннің дебюттік режиссерлік жұмысы. «Махинаторлардың» әрекеті 1980 жылдары өрби. Басты кейіпкер Шотландиядан келген Дэви. Музыкалық продюсер боламын деген шешімге келеді. Бұл салада ешбір тәжірибесі болмаса да, өзіне деген айрықша сеніммен ғаламат концерт ұйымдастыруға бел буады. Бұл жердегі бар мәселе, жігіт өзінің ғаламат бастамасын іске асыруға қажетті ақшаны жергілікті мафиядан алуға мәжбүр болады. Авторлар бірегей ағылшын әзілі мен саундтрек фильмнің мәнін келтіреді деп сендіріп отыр. «Махинаторлар» осы аптадан бастап барлық онлайн алаңдарда. Не справимся, нам конец. Навестим, ребят. Ты переоценил свои возможности, сынок. Сондай-ақ осы аптада режиссер Крейг Зобелдің «Охота» триллері де онлайн прокатқа шығады. Сюжет адамдарға жасалған саятшылық туралы. 12 бейтаныс адам ну орманға тап болған жерде естерін жинайды. Бастапқыда өздерінің бұл жерге қалай тап болғандарынан бейхабар олар, бірде-бірде қалыпты сауық түрлерінен зеріккен бір топ байдың нысанына айналғандарын түсіне бастайды. Мен бұл рөлге 2 айға жуық дайындалдым. Мұндай рөлді ойнауға дайын болмадым десе де болады. Кадрда шынайылығымды жоғалтпас үшін физикалық жағынан да, басқа жағынан да көп күш-жігер жұмсауым қажет болды. Сондай-ақ фильмде 2 дүркін Оскар сыйлығының иегері, танымал америкалық актриса Хиллари Суэнк ойнайды. Yeah, a dream come true. Yeah, the stuff that we shot. Хиллари Суэнк сияқты шебермен бірге ойнасам деген арманым орындалды. Түсірілімнің соңғы аптасында біз ас үйде Хиллари Суэнкпен сахнаға шыққан кездегі сезімім тіпті ғажап болды. Бұл түсірілім фильмнің ең әдемі түсі болғандай. Актрисалық мансап жолымдағы ең үздік көрінісімді аламын. «Охота» фильмінің продюсері Джейсон Блум бұл фильмді ең алдымен сатира және «Ол Джокер» немесе «Судная ночь» сияқты басқа қатыгез фильмдерден көп ерекшелене қоймайды деп санайды. We have a great cast of quote unquote ordinary. Бізде фильмде тамаша актерлік құрам жиналған, және олар бізді әртүрлі қырлармен таң қалдырады. Олардың әр қайсында және өзімде сценарийден алған әсер әртүрлі болды. Дәл осындай тартымды оқиғалы және сауықшыл фильмнің таңғалдыралуы өте сирек мүмкіндік. Қызықты да, күтпеген жобамен жұмыс істеген кезде режиссер болсаң да, продюсер, актер болсаң да, ойға алған ісіңді аяқтамай көңілің жайтаппақ емес. Жақында режиссер және сценарист Әділхан Ержановтың «Желтая кошка» фильмі беделді 77-ші Венеция кинофестивалінің көкжиектер конкурстық бағдарламасына іліккені белгілі болды. Бүгін кинобизнес бағдарламасының қонағы, фильмнің басты кейіпкері, театр және кино актері Азамат Нұғманов болды. Азамат көрермендерге көптеген әскери сериалдар мен фильмдер, соның ішінде генерал Панфилов дивизиясының батыл ерлігі туралы баяндайтын 28 панфиловшы әскери драмасы бойынша танымал. Азамат, көргеніме қуаныштымын. Сәлеметсіз бе, Бекболат? Жағдайыңыз қалай? Сіз қазір Мәскеудесіз бе? Жұмыстың жайы қалай? Тұрғылықты мекен жайым Мәскеуде. Жұмысымның жайы коронавирустың кезекті толқылынан кейінгі елдің жайымен бірдей. Жайлап бастап жатырмыз, бірақ толық кірісе қойғанымыз жоқ. Кино, кинематограф жайлап өз қалпына оралып жатыр. Отлично, я думаю, что сейчас... Жақсы, менің ойымша дәл қазір киноға көбірек көңіл бөлуге уақыт келген сияқты. Жақында ғана бүкіл қазақстандық кино үшін жақсы жаңалық болған Әділхан Ержановтың «Желтая кошка» фильмі 77-ші Венеция кинофестивалінің көкжиектер конкурстық бағдарламасына түсті. Біз Әділханды, бүкіл команданы, соның ішінде сізді де құттықтаймыз. Осы «Желтая кошка» жобасын талқылап өтсек, сіз Әділханмен қалай таныстыңыз және оның жобасына қалай тап болдыңыз? Как попали к нему на проект. Спасибо за поздравления. Да, я тоже, в свою очередь, хочу поздравить всех, всю команду Адельхана, продюсеров, кто поверил.
Құтықтауларыңыз үшін рахмет. Мен де өз көзегімде команданы, Әділханды, оған сенім артқан продюсерлерді құттықтағым келеді. Барлық әріптестерімді, Қазақстанның барлық киногерлерінде құттықтаймын. Қазақстандық режиссердің фильмі әлемдегі ең беделді кинофестивальдердің біріне қатысатына бүкіл қазақстандық кинематограф үшін зор жеңіс деп ойлаймын. Және менің ойымша алда әлі талай жеңістерге жетіп, Қазақстан индустриясын жан-жаққа таныта беретін боламыз. Победы, я думаю, что такие победы, они будут не одни, и они будут двигать индустрию Казахстана. Смотрели «Самурая»? Жан-Поль Бельвиль. Я умею все сцены играть. А что касается нашего знакомства с Әділханом, ал біздің Әділханмен танысуымызға келсек, 6 жыл бұрын мен «Хозяева» картинасын көріп шықтым. Әділханның осы туындысында менің досым ойнаған болатын. Фильмді көрген кезде осы режиссермен кездессем екен деген ниет қалыптасты. Өткен жылы Мәскеуде түсірілімдерім болды. 24 сериялы үлкен жобаның аяқталар сәтінде жоқ жерден Әділхан хабарласты. В году я снимался здесь в Москве, заканчивался уже проект большой 24-серийный. И вдруг пишет мне Әділхан по мессенджерам. Сізге хабарлама жазып жолдады ма? Да, он сам написал мне, что я так и так, я Әділхан Ержанов. Я, өзі хабарлама жолдап, мен Әділхан Ержановпын. Мынадай фильмдерді түсіргенмін. Сізді өзімнің жаңа картинама шақырамын деді. Сол кезде де фильмнің Венецияға баратынына қазір қалай қуанып отырсам, дәл солай қуанышымда шек болмады. Арамызда өте бір әдепті қарым-қатынас орнады. Оған өз басым қуанамын. Әділхан жаны сезімтал, өте ақылды жан. Менің жағдайыма бейімделіп түсіністік танытты. Мудрый, и он пошел ко мне навстречу. Я сказал, что я не могу в тот период, когда он хотел снимать, потому как у меня были здесь обязательства. Оған дейін қабылдаған кинематографиялық міндеттемелерім бар болғандықтан, оның фильм түсірілімін жоспарлаған уақытына менің уақытымның дәл келмей тұрғанын айттым. Ол еш сөзге келместен мені күтіп, түсірілім кезеңін кейінге шегерді. Дайындықтарымыз дәл сізбен біз сияқты қашықтан өтті. Өзі басқа рөлдерге бекіткен актерлерді де шақырып, араға күн салып қашықтан дайындық өткізетін біз. Жалпақ сөздермен айтар болсақ, материалдың әбден иі қанып, Алматыға келген күннің ертеңінде бірден түсірілімге кірісіп кеттік. Материал был промят, и когда я приехал в Алмату, буквально мы на следующий день приступили к съемке. Яғни бүгінгі күні сәнге айналған онлайн байланысты сіздер өткен жылдың өзінде дайындық үшін пайдаланған екенсіздер ғой. Да, Әділхан уақыттың сыңайын ерекше сезінетін мықты шебердей болашақтағы іс қимылдарға қатысты әлде бір ішкі түйсігі алдамаған сияқты. Впереди все. А все думают, что я типа тупой. А у меня есть план. Я хочу построить кинотеатр. Там гора. Да, многие актеры, те, кто работал с Әділханом... Әділханмен бірге жұмыс істеген көптеген актерлер бір түсірілім күні, бір демалыс күні әдісін қолданатынын айтады. Дайындықтар жүргізіліп, камера қосылған кезде де жайлы да өнімді жұмыс өз нәтижесін береді дейді. Азамат Кермек атты кейіпкеріңіз туралы сұрағымыз келеді. Ол кім өзі? Сары мысық оқиғасында оған қандай міндет жүктелген? Какая роль им ему отведена в этой истории про желтую кошку? Герой, конечно, абсолютно в каком-то смысле ребенок. И не могу сказать, что это конкретный какой-то человек. То есть это некая сублимация образа. Кейіпкер бір жағынан алғанда әлі бала. Ол белгілі бір адам деп нақты айтуға келмес. Ол тумасынан тап-таза. Тіршіліктің өз заңдары мен қағидалары әлде қашаннан белгіленіп қойған өмірден өз орнын тапқысы келетін. Бәріміздің де ішкі жан дүниеміз сияқты. Тоқтай тұр. Менің өмірдегі орным мынау деп, өмірдің мынадай мәнін ұғындыруға келген, қарапайым ғана нәрселерге қуанғысы келетін адам образының жиынтығы десем де болады. Говорит о том, что нет, подождите, я пришел с какой-то новой информацией, и я хочу вот как-то вот радоваться каким-то обычным вещам. Алайда өзінің қатаң қағидалары бар әлем өз талаптарын алға тартады да, оны әлде бір кішкентай бөлшек ретінде өз механизміне қосып қойғысы келеді. Бұл тұрғыда өте қиын оқиға. Так скажем, как маленькую детальку всунуть в свой механизм. В этом смысле достаточно жесткая история.
Да, зная любовь Адильхана к неадам... Адильханның екішті кейіпкерлерге деген сүйіспеншілігін біле отырып, картинада экшен құрамдауыштар болатыны анық. «Жолтай кошка» фильмінің түсіру алаңында әскери фильмдердегі түсірілімдеріңіздің, соның ішінде әскери қызметтегі тәжірибеңіздің себі тиді ме? «Жолтай кошки». Ну да, опыт такая штука, что называется, никуда не денешь. В этом смысле там были, да. Әрине, жинаған тәжірибең ешқайда кетпейді ғой. Бұл жағынан алғанда жүгіру, атыс сияқты шағын көріністер болды. Қалыпты жағдайда окоптарда минус 20 градус. Көшедегі 12 сағатпен сипатталатын болса, бұл жағдайда Алматының ыстығы мен даланың 35 градус ыстығын елесете беріңіз. Тікенектер арасында жүгіру, аздап жарақаттану, бәрі де таңсық нәрсе емес. Градусов в степи, вот, и эти перебежки с колючками, ну, немножко поранился, но это так, так, приятные, так скажем, недоразумения, которые бывают. Кинотеатр? Да, такой, короче. Кинотеатр – это хорошо. Законы нарушать. Как вам... Алаңдағы әріптестеріңізбен жұмыс қалай өтті? Жобада танымал қазақстандық актер Санжар Мәди өнер көрсетті. Романтикалық партия Камила Нұғмановамен болды. Олармен жұмыс істеу қалай екен? Каково было поработать с ребятами? Камила, я насколько понимаю, что это для нее вторая, третья картина для нее. Вот. Она абсолютно замечательно подходит на эту роль. Менің түсінгенімше, бұл Камиланың екінші не үшінші картинасы. Ол бұл рөлге өте жақсы сәйкес келеді. Мен оған бұл туралы айттым да. Осы тұрғыда Әділхан жасаған кастинг нысанға дөп деген. Мен Санжармен бұрыннан таныспын. Мәскеуде де кездескен кездеріміз аз емес. Доспыз, араласып тұрамыз. Байланысымыз үзілген емес. Қазақстанда жұмыс істеу тіпті керемет. Маған бұл жердің атмосферасы ұнайды. Бұл менің Қазақстандағы үшінші картинам. Және әр жолы өзімнің тарихи отанымдағы жұмысымнан эстетикалық ләззат алып, рахаттанып жүремін. Я выхожу с каким-то наслаждением, эстетическим удовольствием от работы на своей исторической родине. Ну, надеемся, что фильм «Желтая кошка» как можно скорее доберется. Біз «Желтая кошка» фильмі қазақстандық прокатқа тезірек шығып, көрермендер Әділханның жаңа жұмысына өз бағаларын бере алады деп үміттенеміз. Сондай-ақ, Азамат, сізден 28 панфиловшылар танымал әскери фильмі туралы сұрамасақ тағы болмас. Ұлы Отан соғысы кезіндегі ерліктің тарихы. Түсірілім алаңында қатаң жағдайлар болған шығар. Иә, на съемочной площадке. Земля, где живут, вот и все. Что думаешь, того мало? Это так много, что считай все. Народ без земли жить не может. Сколько народу, столько и земель. Оно так. Но кроме земли еще что-то есть? Те, что под немцам теперь не за землю воюют, не... другое. Этот проект создавался на народные деньги. То есть он имел такой резонанс, то есть был такой, видимо, запрос у людей, и ребята... Бұл жоба халық ақшасына жасалды да, ел аузынан түскен жоқ. Көрермен артқан үміт зор болды. Жігіттер бұл картинаға шын ниетімен, адалдығымен кірісті. Тапсырыс жасалып түсірілетін дүниеден бөлек болды. Бұл фильм олардың өз бастамасы, батыр аталардың рухына деген құрмет. Өзімнің осындай жобаға қатысқаным, фильмнің өміршеңдігі Қазақстанда да, барлық бұрынғы кеңестік республикаларда да жиі көрсетілетіні қуантпай қоймады. Менің білуімше, бұл фильмге продюсерлер аса сенім арта қоймаған. Жігіттер бастапқыда ақша іздеп, кино сүргісі келген кезде оларға өздерінен басқа ешкім сене қоймапты. Сначала просили денег, то есть хотели снять фильм. Но никто им, так скажем, не поверил. Содан олар краундфандинг платформасына шығып, алдымен жалпы жиынға 3 миллион қойып, окоптағы бір көріністі түсіріп алдық. Осы түсірілмен соң қаражат жинау белсенді қарқынмен жүре бастады. Көршілерімнің өзі, фильм шықпай тұрып түсірілімдер жүріп жатқан кезде, не болып жатыр, қалай болып жатыр, 28 панфиловшының түсірілімі не болып жатыр деп үнемі сұрап жүретін. Мен болсам, сендер қайдан білесіндер деп сұрайтынмын. Олар болса, ешкімге айтпа, мен сендерге шамалы қаражат аударып едім. Қолынан іс келетін жігіттер сияқты, нағыз киноны көргіміз келеді дейтін. Немного вам, хочу увидеть, вижу, что дельные ребята, хочу увидеть настоящее кино. Вот, то есть действительно у людей... Вот такое біздің халық осындай. Да, это по-настоящему народное кино. Яғни шын мәнінде халықтық кино. Барлық жағынан адалдық танытқан жігіттермен жұмыс істеу өте керемет. Ұсақ түйектен бастап, барлық материалдарға, деректі мәліметтерге, реквизитке аса бір ыждағаттылық танытқан. Салыстыратындай жағдайым бар, фильмографиям өте ауқымды. Жігіттер өздерінен кейін айта жүрерлік іс қалдырғысы келді.
Фильмнің көңілден шығып, мемлекеттің қолдауынсыз, прокатта өз шығынын өтеп алғанына қуанамын. Бұл айтуға тұрарлық нәрсе. Фильм так прозвучал, что они окупились, они в прокате окупились. Это дорого стоит, без особой гос, так скажем, поддержки. Сіздермен бірге болған кинобизнес бағдарламасы, киноиндустриядағы оқиғалар туралы апталық журнал «Хабар 24» ресми YouTube арнасына жазылыңыздар. Және біздің бағдарламамыздағы тұсаукесерлер мен жаңалықтарды онлайн қадағалап отырыңыздар. Бүгінге осы студияда кездескенше.